Ол әуел баста әнші болуды армандады, бірақ өмір жолы оны театрға алып келді. Алғаш сахнаға шыққан кезде режиссер тіліңнің мүкістігі бар деп рөлді бермей қояды. Ол қиналады, жылайды, бірақ бәрін жеңеді. Тәнімді қолған мен жаным ашалай. Уайымы қол. Жүрек жарғаным қалауым, көзімді аштырмай, қия бастырмай. Көгетімді жыртып, қолтығымды сөгіп. Оралқыдан бетер таладым. Театр сахна. Тазалық пен сұлулықты дарынды талап ететін киелі жер. Жәудірде сондай, яғни жаны да өзі де сұлу, таза дарынды актриса. Талапшылдығы мен туралығы тағы бар, оған еңбек қорлығын қосыңыз. Жәудір ең алғаш актриса болып келген кезде біз үйлену деген спектакль қойдық Еркін Жосыпбековтің. Сонда бір бәріміз рөлініп шапқылап жүрміз, сол кезде бір жас қыздың атын ұмытып тұрмын, соның рөліне түсті. Соның рөліне түскен кезде режиссер бірден байқап, жаңағы Жәудірді талантты екен бірден байқап, сол рөлді ойнатқаны есімде. Атын ұмытып қалдым, үйлену деген спектакльде жақсы ойнап шықты алғаш келгенде. Біз енді ол кезде келгендерге нағыз екен деп қоя саламыз ғой, сол кезде ол өзінің талантын көрсеткен. Әрине, кез келген ортаға барсаң әуелі саған сынай қарайды. Тек өзіңді дәлелдесең ғана сені мойындайды, құрметтейді. Бастысы өзгелерге кім екендігіңді дәлелдеймін деп жүргенде, болмысыңды жоғалтып алмасаң болғаны. Болмысты жоғалтпайтындар рухы мықтылар. Сондай ақ арманы мен мақсаты айқын адам ғана өз саласында белгілі бір жетістікке жетеді. Жәудір Қазақстан жастар одағы Серпер сыйлығының иегері. Демек, діттегеніне жету үшін еңбектенді, еңбегінің жемісін көрді. Ұзақ уақыттар болған ғой негізі театрда әлі атақ келе қоймаған. Біздегі жастар да жаңағы үлкен апаларымыз да ағаларымыз да кішкене сода қалыс қап кетіп атқан кездер болғандықтан бұл мен үшін кәдімгідей үлкен сюрприз сыйлық болды. Сыйлық болды өзіме. Қатты қуандым. Сол кезде бір толқып қалтөреғайды директор екенін ұмытып кетіп, ағай ура деп айғайлағаным бар телефоннан. Райымбек Сейтімбетпен бірге жүрдік. Райымбет өзім театр мектебін ашқан, неден Түркістанға келіп. Қазір Түркістан театры Райымбектің атында ғой, Райымбек Сейтімбетовтің атында. Ол жердегі кадрлардың бәрін даярлап жүрдім. Баяғы Совет үкіметі құлағаннан кейін кадр да бізге жетпей қалды ғой. Оның көбісі, бітіргендердің көбісі әртістікке бармай, радио, телевидение деген киноға кетіп жатты, сөйтті де бізге кадрлар жоқ болып қалған. Сол кезде Иманды Боғыр, Сейтметов, Райымбек бізге көп кадр даярлап берді. Сол кадрдың біреуі Жәудір. Айналайын. Бұл анау ескі театрдың көшпей тұрғанда баяғы қонайып салып берген театр, қазір орыстар отыр жерде, әдемі театр. Міне сол жерде келген бұл қызымыз. Әдемі. Бойы да сұңғақ, өзі сымбатты, жарасымды, дауысы да, грудной дауысы бар, бұл әйелдерде өте сирек кездеседі. Бізде баяғыда Ленинградтан бітірген Қадиша Бөкейова деген кісі болған. Көп кинода түсті, ал негізінде театрда онысын ол кісі шәкірт тәрбиелеген кісі, консерваторияда кейін Жүргенов атындағы академияда даярлады. Вот, сол кісі ұқсайды. Расымен де істеген ісің бағаланып жатса үлкен қуаныш. Әсіресе әйелдердің. Неге дейсіз бе? Өйткені үйдің шаруасы мен жұмысты бірге алып жүру біздер үшін оңай емес. Кейде екеуінің біреуін таңдауға тура келеді. Жәудір болса екеуін де қатар алып жүр. Ардақты ана асыл жар. Айтпақшы, жолдасы да өнер адамы, актер. Кейде болатын алғашқы кездерде бір-бірімізді түсінбей, бірақ қазір онда емес, екеміз үнемі роликтерге, сосын осы оңтүстіктегі кино түсіріп жүрген ролик, шағын ролик түсіріп жүрген балалар айтып жатады жігіттер. Сіздермен ролик түсірген өте ыңғайлы дейді. Бір отбасыдан, сосын екеуіңізде бірде әртіссіздер, біз кішкене сценарий жазатын болсақ, сіздер ойымызға түсіп тұрасыздар дейді. Осы Руслан аға мен Жәудір әпкені алайық та, соларға лайық қой деп. Сосын екеуіміз бірге киімдерімізді, рюкзагымызды арқалап, бірге үнемі бірге жүреміз. Сосын сахнада да мен Руслан мен ойнаған өте ыңғайлы.
оған да солай шығар деп ойлаймын. Себебі жаман емес, халықтың ықыласы ерекше. Сіздер ойнап жатқан рөлдер өте тартымды, сондай жақсы болып шығып жатыр деп айтып атады. Енді ол қатты мақтанып кеткенім емес. Сондықтан да енді ол қатты қиын деп айтамайым. Біз мынау жұмыста жұмыс күйінде боламыз да, үйге барғаннан кейін бұл жұмысты ұмытып, балалардың қамымен басқаша тіршілік болып кетеді. Сондықтан да аса қиындау жоқ. Жақсы әйел ері ұялар іс қылмайды. Бұл ұлы ойшыл Абай Құнанбаевтың сөзі. Жәудір де солай, жолдасының атына кір келтіргісі келмейді ешқашан. Сен көлігіңді қоя тұр. Ағайын туыстарымды сағындым. Ет асып дастархан жайсаңшы. Мен оларға қоңырау шалып шақыра берейін. А? Бас қосып алғалы біраз болып еді. Мейлі, келе берсін. Құдай қаласа бір мәнісі болар. Азында ерте тұруым керек еді. Жатайын. Осының ағай теуір туған туысқандары бітпейді. Мен бәрібір сол көйлекті алам. Иә, Жәудірдің көптеген рөлдеріне қарап, бірбеткей, менменшіл, былайша айтқанда жаман бейнелерді сомдайды дерсіз. Бәлкім өмірде де солай деп ойлап қаларсыз, бірақ олай емес. Берілген рөлге сай кейіпке ену қажетсің. Рөлді бәрі ойнай алады, мен де, сіз де. Ал кейіпкерді нағыз актер ғана сомдай алады. Шығармашылық, театр ішіндегі шығармашылық спектакльге кіргеннен кейін, әр актердің өзінің мінезі, әр актермен өзінің жеке мінезіне байланысты сөйлесу керек деген сияқты. Жәудір ерекше. Дауысы біріншіден жұмсақ, мамық деп айтамыз ғой. Одан соң анық қай рөлге салмасаңыз да өзіндік мынау табиғи болмысының мінезіне сай сол рөлге түсіп жатады. Ізденісі жұмысқа азында келе жатқан кезде Жәудір сол жаңағы образда жүреді. Берілген персонаждың образында кейде сәлем бермей өтіп кетеді. Оның бәрін түсінеміз. Өйткені ол сол образбен сахнаға шығып бара жатады. Иә, өмір сүру, мына ішкі жан дүниесімен ойнауы Жәудірде басымырақ. Мен ол жағына толық сенімді айта аламын. Жәудір өте талантты, өте инабатты. Қандай рөл берсе де ішіне салып, ішке салып, жан дүниесіменен ойнайтын актриса. Қандай рөл болса да, біздің тілімізбен айтқанда внутренний дейді ғой, өте ішкі жан дүниесі өте жоғары. Осы біздің Қуандық Қасымов ағамыз Абай туралы композиция қойған кезінде Абай мен Айгерімді ойнаған. Сонда ғана кішкентай ғана жер Абайға айтатын. Сол кезде Жәудір керемет бір өзінің ішкі жан дүниесіменен ана Абайға айтқан сөздерін жеп қойып айтады Айгерімді ойнаған кезінде. Бәріміз мына жақта тұрып қарап, таңғалып қалатынбыз. Сыртқа шыққаннан кейін біздің Жәудір қандай тамаша, ішкі жан дүниесі терең деп айтамыз. Өнер жолы ауыр жол дейміз қыз балаға. Содан болар, өнерде жүргендер ұл қыздарын дәл сол жолмен жүргендерін қаламайды. Жәудір керісінше, қабілеті болса, неге келмеске, көрмеске дейді. Бірақ жолдасы құптамайды екен. Негізі жолдасым Руслан өнер жолына апарғысы келмейді. Ол кісі енді балаларының доктор болғанын, мұғалім болғанын, сондай бір жақсы жетістіктерге жеткенін қалайды. Өнерге бергісі келмейді, бірақ оның себебін сұрамадым. Бірақ мен қабілеті қай нәрсеге жетеді, сол нәрсеге қарай ұмтыла берсе екен деймін. Барлық адам талантты, ал талантты танытатын еңбек қана. Сосын ананың сүтімен, әкенің қанымен берілетін мінез бен қасиет те бар. Бәрін бір арнаға тоғыстырсаңыз, келешекте сізден бір нәрсе шығады. Бәлки, болашақта Жәудір мен Русланның балаларын үлкен экрандардан, сахналардан көріп қалармыз. Кім білсін, уақыт көрсетер. Кішкентай баладан өскенде кім боласың деп сұрау әдетіміз. Бұл жолы Жәудірден сұрадық. Өмірге екінші рет келсеңіз, кім болар едіңіз деп. Мен қайтадан театрдың әртісі болар едім дер едім. Себебі театрды қатты жақсы көрем, бағалаймын. Бұл жердегі әрбір әртістің еңбегін, маңдай терін көріп жүргендіктен қатты бағалаймын, жақсы көремін. Табалдырығына дейін жақсы көремін десем болады. Демалыстарға кетіп жатқан кезде
театрды өте қатты сағынып келем. Сахнаға бір шығып үйренген адам, сахнаға қайта оралғысы кеп тұрады. Кинода да айта кететін болсақ, театрдың әртістері ойнаған кино өте ұтымды болып шығады. Мысалға, түріктің киноларын көріп отырам. Негізі мен киноны көрген кезде, оның сюжетіне емес, басқасына емес, бірінші әртістің шеберлігіне қараймын. Ол қалай ойнап жатыр, қалай жылап жатыр, қалай күліп жатыр, қалай қабылдап жатыр. Сол нәрселерін қараймын да, сосын мен әртістің биографиясын ақтара бастаймын. Сонда мынау түріктің киноларындағы әртістердің биографиясын ақтарып қарасаң, олардың әр қайсысы театрдың актерлары екен. Театрдан нәр алған, театрдан сабақ алған, сахнада ойнап жүрген әртістер екен. Сонда олардың шеберліктерін қараңыз, кинода қалай ойнап жатыр. Кейде бір киноларда, мүлдем театрдың әртістері қатыспаған киноларды қарап отырсаң, ойын аздау болып тұрады. Сондықтан да театрды қатты жақсы көремін. Өнерді театрда шын сүйген адам Жәудірдей болса керекті. Көпке үлгі, жаста болса, әсіресе атың шықпаса жер өрте деп хайп қуған өзі секілді сахнада жүрген жастарға. Жәудірден үлгі алыңыздар, үйреніңіздер. Ал алғысты өнерге шынайы берілген, осындай қызды тәрбиелеген ата-анасына, жарына қолдау көрсететін серігіне айтамыз.